Culture Talks бағдарламасының түсірілім тобы Қарағанды облысының Шет ауданына жолға шықты. Аудан орталығы Ақсу Аюлыда белгілі жазушы Камел Жүністегі тұрады. Кеңес одағы тұсында есептеген партия құрғаны үшін Сібірге айдалған ол, кейін бұл жайында көптеген туынды жазды. Дүниенің ғажабын, өмірдің азабынан іздеген қаламгер 80-нен асса да, әлі күнге дейін қазақтың жоғын түгендеп біледі. Оның үйінде арқа домбыраларының 6 түрі бар. Бүгінгі сұхбатта көне аспаптардың тарихы мен жыл 12 айдың амалдарына қатысты қазақы таным жайлы әңгімелесеміз. Сізді былайғы жұрт жазушы ретінде жақсы таниды. Жазушылығыңызбен қоса қазақтың көне аспаптарын жинастырып жүрген коллекционер ретінде біледі. Сіздің үйіңізге келіп, сіздің шаңырағыңызға келіп, осындай мол мұраны өз көзімізбен көрудің бақыты бұйырыпты. Жалпы арқада ән мен күйге арналған домбыраның 7 түрі болған десе. Солардың бәрі сіздің қолыңызда бар ма? Кешегі үлкендер, мен көп адамдармен кездестім, күйшілермен кездестім. Солар мен құлағыма құйып кетіп еді. Арқада 7 түрлі домбыра болған деп. Осы домбыраларды әрине іздеу маған ғана берған сияқты. Енді ешкім сөгуге болмайды. Мынау қиын заман болған кезде көп адамдар бар дүниеден өзен айырылып қалды. Сол 7 түрлі домбыраны іздеуге тура келді. Алғашта мен 5-еуін таптым, бірақ күні тапқан жоқ, сол өмір бойы іздеуге болады. Бірақ домбыра болды, бірақ домбыра болды, ал болды, домбыра болды. Одан кейін біртіндеп қалғандар іздей бастадық. Сонда бірде Сәкен Жүнісов бізге келіп отырып, атақты сер адам ғой. Бұл кісі жиі келуші еді. Бірде айтты, әй, Камел, мен серімін ғой. Домбыралардың біреуі маған беруға тиісі-ау деген кезде, аға, дұрыс айтасыз, сіз серсіз, атақты серсіз, сізге беруға тиіс дедім де айттым. Қазақта 7 түрлі домбыра болған екен, бірақ соның 5-еуін тауып біліп қойдым. Қалғандары табылмай тұр дегенде, сен қазақтың коллекциясын жинап жүргесің ғой домбыралардың. Қазақтың мәдениетін жинап жүргесің ғой сен. Тиісуге болмайды екен ғой деді. Қандай десейші. Қазақтың бір ауыз сөзбен оқысу деген өзі керемет дүние ғой. Міне сол қазір менің үйімде сол 7 домбыраның 6 түрі бар. Енді 7-ші түрі мен табамын деу. Алла біледі, кім біледі, бірақ 6-ауын тапқаныма да өзім енді біраз халықтың біраз деген менде көне өнерінің бір түрін сақтап қалдым ғой. Халыққа бере алдым-ау деген жүрегім қуанады, әрине. Домбыралардың бәрі де атақты адамдардың домбыралары, тегін домбыралар емес, домбыралардың бәрі. Әр домбыраның өзінің тарихы бар осында тұрған. Ең көнесі бұл домбыралардың қайсы? Ең көне домбыра мына домбыра бұл. Әбдидің домбырасы деген домбыра. Әбди домбырасы Әбди Қыздарбектің ерекше шәкірттерінің біреуі болған. Әбдидің домбырасы, мынау жазу, мына қараңыздар, мынау Омар Хайям деген сөз мынау. Мынау Омар Хайямның араб шәріппен жазылған парсы тіліндегі бір шумақ өлеңі. Парсы тіліндегі. Қараңыздаршы. Сонда мұны жасаған адам жай домбыра жасаған емес, көне өнерді, мәдениетті жақсы білген адам ғой. Бұл анау бір төңкерістік домбыра жасалған домбыра. Төңкерістік заманда бір жасалған домбыра. Әбдидің өзін 31-ші совет үкіметі атып тастады. Әбдидің соңғы күйі Қарғыс деген күй. Бұл күйлерді зерттеудің оңай емес. Өйткені Қыздарбектің өзі жолынан қайтыс болған. Қалған күйшілердің Қыздарбек шәкірттерінің бәрі 8-9 шәкірті болған. Соның бәрі 31-33 арасында тексіл дүниеден кетті. Аталды, қуын көрді, әйтеуір тексел бұл дүниеден кетіп қалды. Міне, қайғылы дүние қойсын, керемет дүние. Мына домбыраның шіркін шердік болғанда жүрегін селк ете қалады. Қажап не береді, үн береді, керемет дүниелер. Міне, одан кейінгі көне жағына қарасақ, одан кейінгі үлкен домбыра, мына домбыра тұр міне. Мына домбыра бұл Сембек күйшінің домбырасы. Бұл да Қыздарбектің шәкірті. Бұл 24-ші жасап берген мұны. Әбдірахман деген кіші жасаған. Жасаған кісіде ұстасты белгілі мұны. Әбдірахман деген кіші жасаған. Міне, бұл енді қыз жаға домбыра дейді, қарасаңыздар, сартының өзі қандай тамаша. Өрнектеп тұр сартының өзін. Мұны қарастыр, мұны жерден. Қандай өрнектеп келтірген.
Ал енді бұл домбыра да көрмеген жоқ. Мына домбыраның өзінің беті мынау. Өзінің беті. Сембекте 31 жылы август айында Жамбыл тауы деген тау бар емес, оңтүстіктегі. Сол жерде Жамбылдың Сарыбұлағы деген Сарыбұлақ деген жерде атқан. Сонда домбыраны біреу алған, атушыдан біреу алған. Баяхмет деген алған. Баяхметтен бұл домбырасы ағасы Нұрахметте болған. Нұрахмет әскерге кетіп бара жатқан кезде Омар деген кісінің қолында қалған. Бала көзіммен мұны деп біліп жүруші едім. Омармен екеуміз көрші тұрдық. Содан біртіндеп осы домбыраны ол кісі, жаңағы кісі Жетісапқоз деген жерде тұрды Омар ақсақал. 85-86 келіп отырғанда бардым үйіне. Жалғыз өзінде бала жоқ еді ол кісінің. Барып жақсы келдің ғой деп сөйді, сосын әңгімелеп отырдым дағы. Оңке, сізіңде бір көне домбыра бар еді ғой. Соны көрсетсеңіз қайтеді деп бәйбішесіне айтты. Әй Торғай, домбыраның иесі жаңа келді, әкел домбыраны деді. Домбыраның иесі жаңа келді, әкел домбыраны деді. Алып келді, сөйтсем анау неге шолаға тастай салған екен домбыраны. Өйткені екеуі де қартайған, 85-86 келген, жүре алмайды дегенде жөнде алып келді. Сол кісінің сосын осы домбыра менің қолыма тиген еді. Аман есен тигенде де үлкен қуаныш қой. Міне жазып қойдым Сембектің күйшінің домбырасы деп мына жазып қойдым. Неге? Бұл белгілі болу керек. Біз мәңгілік емеспіз. Мен осы дүниелерді жинап жатырмын. Менің балаларым айтады, сіз қай уақытта болмаса ештеңе ойланбаңыз. Осы сіздің дүниелерді жинағаныңыздың бәрін сақтаймыз біз. Әрі қарата ұрпаққа сіз айтқандай ақ біз айтатын боламыз дейді. Біз ешкімге бермейміз дейді. Осыдан burada сұрап келмейтін музей жоқ. Мен айтамын, әр қазақтың үйінде осындай бірдеңе болу керек. Неге? Сонда қазақ өзі өткендегі дүниеге ұмытылатын болады. Көне бір дүние сақтайды дегенде болады. Соны ұмытылатын болады. Көнені сақтау деген сөз қазақтың мәдениетіне, көне мәдениетіне көз жүгірту деген сөз ғой. Менің үйімде осындай дүниелердің барлығы себепті мен қазір байқап жүрмін, кейбіреулер үйлерінде әкелерінен, бабаларынан қалған бірдеңелер жинастырып жатыр. Бірдеңелер жинастырып жатыр кәдімгідей. Бұл үлкен дүние ғой, үлкен қуаныш қой бұл. Үнінде айырмашылық бар ма аға? Әрине, әр домбыраның өзіндегі ерекшеліктері бар. Мына домбыра мысалы үшін Қақпан ақынның деген домбырасы. Қақпан ақын деген кісі Соқыр Қақпан дейді. 32 жылдың аштығында осы Петербургға кетіп бара жатып, қыздарға кетіп бара жатқанда елмен қоштасып бара жатады ғой енді. Сонда бір жерге барғанда айтқан екен, қақа сіз елден кетіп бара жатсыз ғой. Бізге бір тастап кетпейсіз бір, сізді көріп жүретіндей деп. Сонда домбырасын беріп кеткен екен. 80 жыл біреудің үйінде тұрыпты. 80 жыл бойы. Қараңыздаршы. Мынау Қақпан ақынның домбырасын барады да маған айтты. Сіз ол жерге бармай-ақ қойыңыз деді. Анау адам қияли болып кеткен адам деді. Қияли болып кеткен адам. Боқтауы мүмкін сіз деді. Боқтауы мүмкін. Сосын естіп отырмын, қалай бармаймын? Мен боқтайды деп неге бармаймын мен? Сосын айттым, айтыңдаршы, тек қана бар етіп айтыңдаршы дедім. Айтқан екісі бардым, есік алдында тұрмыз. Ескіре қой дейтін жет жоқ. Жаңағы көрдіңіз, менен жас жігіттер енді, менен көп жас. Бірақ ауырған екен, қатты ауырған, аты жөнін айтпай-ақ қояйық. Бірақ мен семьясында бір опасыздықтар болған, содан жерлап кеткен. Содан бір кезде үйіне кірдік, отырмыз. Өмірде мен не іздеп жүрмін санайды. Домбыра деген нәрсе жоқ. Өмірде мен не іздеп жүрген адам. Қазақтың қасқыратын тазларын іздеймін мен. Сол туралы сұраймын. Қазақтың күйшілері қаншама болды, соларды айттым. Олардың өмір тарихын айттым. Олардың қайғылы өмірін айттым. Қараңыздаршы. Ал қазақтың таулы тастарында барғанда не іздеймін мен? Қандай суреттер бар? Соларды іздеймін. Неге мен іздеймін? Оны айттым. Жеке кітап шығардым ол жерінде мен. Жеке. Тасқа тоққан құпия деген. Соны айтып, сондай әңгімелерді айтып отырмын. Бір кезде балаларына айтты, балалар шай келсеңдерші деп. Жебеді. Бір-екі шай ішіп отырмыз. Соны біраздан кейін жекпеген әбден көрдім. Біраздан кейін айттым, осы елде бір көне домбыра бар деп естіп едім деп едім. Әй, балалар әкеңдер домбыраны деді. Алып келді. Сөздің үстіне қойды. Сон сипап бір қарап отырып, тарихын қадір сұрап бәрін біліп отырмын ғой еді. Сон тұрды жағы жетті. Кәмеке деді. Құдай алдында домбырасыздық деді. Бір ауыз сөз жоқ. Құдай алдында домбырасыздық деді. Әбден білді ғой. Неге іздеп жүргенімді, не үшін керек екендігін.
Бірақ сөз айтқан жоқ, кәмеке домбыра сіздікі құдай алдында деді. Мәрт екендігімді. Қаншама ауырып жүрсе де сол жігіт мәрттік бар екен. Қазақтың мәрттігі бар екен. Өліп қалмаған екен мәрттік. Бірақ сөз айтқан жоқ. Мен қуандым, көзіме жас шығып кете жаздады. Ана жігіттің, соншама қиялданған жігіттің жаңағыдай мәрттік жасағанның көзіме жас шығып кете жаздады. Барған сапарда әрқайсысы өзінің жолы бар ғой. Өзінің жолы бар, іздейсің бәрін, оңай емес оның бәрі. Мен айналайын. Сендердің осы іздеп келгендер үшін рахмет еді. Осыны көрсету үшін қазаққа дегендер үшін рахмет еді. Өйткені қазақ білу керек қой. Өзіңіз домбыраның құлағында ойнайтын шығарсыз аға, Домбыраның құлағында да керемет ойнаймын деген өтірік айта алмаймын. Қазір қолда екеумде бәрі кетіп қалды дегендей. Бір кезде осындай бірдеңелер болушы еді. Қазір ол жоққа тән ғой, ол кетіп барады бәрі. Енді сіздің қолыңызда арқаның 7 домбырасының 6-ауы сақталған дедіңіз, ал 7-ші түрі қандай болған? Өзіңіздің ішкі топшылауыңыз бар ма? 7-ші домбырасы енді топшылау ол құрама домбыра болған дейді. Құрама домбыра болған дейді. Бәрі алдына бөлек-бөлек алынатын болған дейді. Сосын түрі қалай деп болады? Қырғыздың қоңызына келіңкіретін сондай болған дейді. Айтулары, бірақ өзім көрген жоқпын. Аға, домбыралардың бәрін сіз арнайы іздестіріп жинастырдыңыз ба, әлде жолыңызда кездесіп қалып жатты? Жоқ, іздестірдім, әдейі іздестірдім. Кейін естідім ғой маған. 6-7 түрлі домбыра бар дегенді үлкендер айтты. Осындай домбырада бар еді деп айтуының өзі мен үшін ол өзі менің мойныма жүк арту ғой. Жүк арту ғой. Олар сеніп айтып отырған маған. Сенгендіктен айтып отырған маған. Осы табады ғой, сіз дейді ғой деп. Олар мүмкін басқа талай адамды айтқан шығар, бірақ ешқандай нәтиже болған жоқ шығар. Мен оны жолда түскенімді біледі олар. Осы дейді, осы деп түктеуші деген айтып отыр ғой. Мен әдейі іздестіріп сосын өтті. Сіз көне домбыралардан бөлек жалпы жыл 12 айдың амалдарына қатысты біраз еңбек жаздыңыз. Оларды жан-жақты түсіндіріп бере аласыз. Ендігі әңгімемізді осы ауанда жалғастырсақ жақсы болар еді. Жалпы ұлыстың ұлы күніне дейін қазақ бес қонақ деп атап кеткен 5 күндік боран болады. Бұл енді шамамен наурыз айының 16 мен 22-сінің аралығында болатын боран. Бұдан бөлек бабам қазақ ерекше ат қойған, ерекше күткен, тағы қандай жыламалдары бар? Енді қазақ жаңа жылды наурыздан бастаған ғой. Наурыздың 14-сі күні қазақ байқайды екен. Қойдың жалғыз құмалағы қардың бетінде жатқан. Батып кете ме? Қардан батып кетсе, ауа райы тежеледі дағы, қыс жақсы болады, мұз болмайды, мұз жаумайды. Жылқыда, қойда бәрі аман есен шығады деген. Өйткені қазақ еш уақытта да маяма шөп жинамаған. Өзі қонақты күтесің. Алыстан қонақ келе жатыр, бір құда келе жатыр дейді. Алыстан бір жақтан келе жатыр ол кісі. Ол бір күнде жетпейді. Бәлен күн жүріп келе жатады. Бәлен күн жүріп жатқанда оны жолда күтіп алады. Әртүрлі күтеді, біреу жақсылап күтеді, біреу қабақ шытып күтеді, біреу жайдарлы болып күтеді, солай ғой енді. Қонақ бәрі күтеді, жүрістіңіз солай. Сол сияқты жаңа жыл, наурыз, ол көптен күткен, бір жыл бойы күткен үлкен қонағымыз біздің. Сонда бір күні күн жып-жылы болып тұрады. Ертеңгі күні күн қабағын тиіп тұрады, 3-ші күні боран болып тұрады, 4-ші күні жаңбырлап тұруы мүмкін, 5-ші күні қатты дауыл болып тұруы мүмкін. Қарашы, осы 5 қонақ дейді осыны. 5 қонақ дейді. Наурыз өткеннен кейін 27-28 шамасында тағы да құс қанаты деген болады. Құс қанаты дейді. Құс қанаты дейді, жапалақтап қар жауады. Жапалақтап. Осы жапалақтап құс қанаты дейтін себебі, жапалақтап қар жауған күннің ертеңінде адал құстар келе бастайды. Адал құстар келе бастайды. Бұдан кейін мынау сәуірдің басында, сәуір туа, сәуірдің 4-5 шамасында от амалы деген қазақтың амалы бар. От амалы дейді. От не? Шығып бара жатқан көкті қазақ от дейді. Соның амалы, шығудың амалы. Бір күндік боран болады. Бір-ақ күндік боран болады өзі. Бір-ақ күндік боран. Содан кейін боран болмайды. Өзіңіз білесіз, мамыр айында күн суытады. Қызыл жұмыртқа дейді, құралайдың салқыны деп жатады. Жалпы осы ұғымдар немен байланысты? Сәуір айының 18-19 күндерінде бір күндік жаңбыр болады. Оны қыдыр қамыс дейді. Осы күні 18-19 күндерінде адал құстар жұмыртқа салады. 20 күннен кейін бұл ашылады. Бұл как раз майдың 9 күніне дәл келеді.
сол жұмыртқашаны ашады, балапандар шығады. Осы күнді қазақ баяғыда қызыл жұмыртқа деп атаған. Енді құралайдың салқыны болса киіп ұрпағы дүниеге келеді, сол күндері өрбітеді ғой. Сол салқынмен бірге өрбітеді, құралайдың салқыны дейді. Көрдіңіздер, бұл енді сол мамыр айының 22 шамасы, 21-22 шамасында. Менен сұраса, жыл 12-дің қай күнде қандай болып барғанын тез айтып беруге болады. Бәрі де бар. Артық ештемесі жоқ. Міне, одан кейін қандай болады? Бұны қарасаңыздар, сол мамыр айының 28-29 күндері бөлек туып бірге батқан үш жұлдыз деген сөз бар қазақта. Бұл не? Бұл үркер, таразы, үш арқар. Осы жұлдыз үш айда туады. Үркер жұлдызы июль айының 15 күн туады. Тамыз айында таразы туады. Қыркүйек айында үш арқар туады. Осы жақсы білу керек. Әрқайсысы жеке-жеке туады, бірақ мамыр айының 29 күні бәрі бірақ батады. Кешке таман қарап тұрады, тізді бірақ линияның бойында тұрады өздері. Сөйтеді бірге батады. Ғажап дүние. Қараңыздаршы, ғажап дүние ғой. Қазақ осының бәрі байқаған ғой. Бөлек туып бірге батқан үш жұлдыз жетші ғой. Қараңыздаршы. Міне, сол күндерінде, егер анау үш жұлдыз шалшыққа батса дейді, жаз жаңбырлы болады дейді. Егер ол күн күйіп тұрғандай болып бататын болса, жаңыз құрғақшылық болады деп есептеген қазақ. Міне, қараңыздар. Керемет не ғой. Ақыраптың 6 күні деген түсінік бар. Яғни 6 күннің ішінде алдағы 6 ай қыстың қабағын танып білуге болады деген рас па? Жалпы бұл жерде қандай тәсілдер қолданған? Ақыраптың 6 күн дейді. Бұл енді ақырап деген қазан айы ғой. Қазан айы. Ақыраптың 6 күні 14-і бар емес. Ақыраптың сол күннің қазан айының 14 күні қазақ ол шақта қыстың қандай болатындығын болжаған. Сонда бір сағаты бір күннің есебінде болған. Бір сағат. Ол үшін кәдімгі малдың тезегін күл қып жаққанда өте ұсақ күндерді әкеп жинап, електен өткізіп әкеп тұрып, сағат сайын ұшырып отырған. Сағат сайын 6 күн бойы. Сонда қалай қарата ұшып тұр күл. Сонда желдің күші қандай болды. Аспанда бұлт қандай болды. Соның бәрін есептеп отырған. Сағат сайын 6 күн 6 айдың есебінде болған. Сөйтіп 6 күннің ішінде қандай амалдар болады қыс айында. Қыс айы қалай болып өтеді? Не болады? Қай күні боран болады? Қай күні шашын болады? Әйтпесе саяз болады. Жел қалай болады? Жел қай жақтан соғады деген мәселелердің бәрі осымен анықтап отырған. Ақыраптың 6 күні дейді осы. Ғажап не ғой. Қарашы. Бізде қазақтан басқа бірде халықтың мен естіген емеспін. 6 айда өсіп жорғайық деген жағдайды естіген емеспін. Басқа халықтардан. Мен басқа халықтардың арасында болып бақтым ғой. Осы мәселелер көп айтатынбыз. Басқа жақта жүргенде, Сібірде жүргенде айтатынбыз. Біздің қазір 40 күн шілде деп жүргеніміз қай уақыт? Әлде бұл жалпы жаздың жалпағындағы ыстық күндерді тұтас осылай атаймыз ба? Жоқ, енді қарасаң, шынында бізде шілде айы деп дұрыс айтпай жүрміз. Шілде айы деген маусым айы деп маусым атап жіберіп жүрміз қазір шілде айын. Дұрыс емес ол. Июнь айының 3-і шамасында шілде басталады. 40 күн шілде дейді. 40 күн шілде қазақ. 4-і мен июль айының 14-і дейін 40 күн шілде. Келесі айдың аты сарша. Неге сарша? Жер беті уже қуара бастайды. Көрдіңіз бе? Қуара бастайды. Анау жап-жас дәлеп, біртіндеп сарғая бастайды. Біртіндеп. Қазақтың жұлдызшысы бұрынырақта нені айта алатын болған? Жұлдызшылар болашақта аспан әлемін болжаған ғой. Жаңа қарақтың 6 күн дедік қой. Сол арқылы болжаған көпшілігінде. Беталдештен айтпаған. Бір Есей деген жұлдызшы айтқан екен. Малды қыста айдаймыз деген екен. Қыстың ішінде. Ай малды айдамаңдар. Баян күні сендер жүрейін деп тұрған күні боран болады деген ғой. Боран болады деген сен өлі тамаша. Орай осындай, биыл орай өте жақсы болды. Қайдан айтып, нәрсені қайдап кеттім. Тап сол күні боран болғандағы малдан айырып, малы қырылып қалған. Қараңыздаршы, Есей деген бір болжампаздың айтқан шебіресі. Күні бұрын осыны болжады, айтты. Енді кейбір адамдар болуы мүмкін, кейбір адамдардың өзінің бір психический жағдайымен, ерекше бір жағдайымен, аспан әлемімен ерекше қатынасы бар адамдар да болады ғой. Аспан әлемі деген сөздің өзі
керемет әлем ғой ол. Ақпараттық әлем, үлкен ақпараттық әлем, оның бәрі бар. Кейбіреулердің сонымен байланысы бар. Ондай адамдардың бәлеңіне бәлеңге айта салу мүмкін әбден дүние ол. Біздікі кәдімгідей, менікі біздікі айтатынымыз қазақтың көне жолымен анықтау. Көне жолымен анықтау. Басқа бір адамдардың басқа да жолмен анықтау болған ол да болған. Әрине, рас дүние. Өйткені ол ақпаратты әлемнің аспан, анау ақпаратты кеңістіктегі ақпаратты әлемнен алып отырған. Оның байланысы болады кейбір адамдарда. Ол жолбазар болған неше түрлі. Көріпкелдер бар емес пе? Көріпкелдер, неше түрлі көріпкелдер. Олар сондай болған. Аспан әлеміне қатысты, ай атауларына қатысты, жалпы жыл 12 айдың амалдарына қатысты дәл сіз секілді түсіндіріп, талдап айтып беретін қазір адам кем деген. Сізді бұл іске кім баулығаны мен жақсы білем, дегенмен осы әңгімені өзіңіздің аузыңыздан естісем артық болмайтын секілді айтып отырыңыз. 22-23 жасқа кеткен шағымызда баяғы есептеген партия құрдым деп Сібірге айдап жіберді, соттап жіберді. Сол жерде мен 33 жыл бойы отырған қазақтың үлкен ақсақалымен кездестім. Құнанбай деген ақсақал еді, ол кісінің екінші аты болатын, Қошқарбай деген аты болатын. Бейсенов ақсақал еді, негізі мынау Ақмола облысының Шейінбет, Жолымбет деген ордегі бар емес пе? Сол жердегі азамат еді. Өзі өте бай болған адам. Алашордаға керемет көмек жасаған адам. Ақшалай да, заттай да, жылқымен де көмек жасаған әскердің құрушысы. Бұл тексеріліп отыра алады. 10 жылға соттаған, 10 жылдан кейін қайтадан 10 жылға соттаған, одан кейін тағы 10 жылға соттаған, сөйтіп 33 жыл бойы отыр. Сол кісі әңгіменің үстінен байқадым, аспирин өте жақсы біледі. Сосын жаңа ақсақалға енді осы мен де білейінші деп ниет білдірдім. Ол кісіні байқап отыр, менің сондай ниетім бар. Бірақ түнде бізге далаға шығу болмайды ғой. Түнде барақтан шығасың, рұқсатпен ғана шығасың. Егер барақтан шығып бір шығатын болсаң, ана стереологтар сұралса, бірден атып тастайды. Енді не істеу керек? Содан кешке таман жұрт жатады деген кезде үйіліп жатқан ағаштар бар емес пе? Соны астына тығыламыз ғой баяғы. Соны астына тығылай басымызды қарап отырамыз, сосын жаңағы кісіден сұраймын ғой. Анау қалай, мынау қалай, бәрін түсіндіріп айтады. Сонда айтады, ей Кәмел, мен 30 жылдан аса аман есен жүр едім, сен бір күні аттыратын болдың ғой дейді. Мен айтамын, ақсақал ашал енді ол қайдан келеді? Айтып бәрібір білеміз бір. Бірақ ең болмаса біліп бар бөлек дейді. Итай дейді. Итай деген қазақтың бір еркелеткен сөзі ғой. Ит деген сені жерлеп тұрған жоқ. Сонда өзі еркелеткен сөз ту Итай деп арқамнан қағады жаңағы кісі. Ахмет Сақсы. Сол кісі арқылы көп нені біліп алдым мен. Елге келгеннен жалғастырдым осы елде ақсақалдар ананы сұрап, бұнаны сұрап, анау не мынау деді. Білетін адамдарды өзі айтуға қорқады ғой. Ай Құдай десейші. Мен көзім көрді. Сол кісіге өмір бойы рахмет айтамын. Арпалыс өмір. Осы арпалыс өмірмен өтіп келе жатырмыз. Нешеуіне келдіңіз 80-нің? Қазақша жасанауды білу керек айналайын Дархан. 70-тің ортасынан асқаннан кейін қазақ өзінің жалдасын айтпайды, дәл айтпайды. Дәл айтпайды дағы 75, мысалы үшін 75 келген адам айтады, 25-темен дейді. 100-ден бері қарата кері санайды. Мен биыл 18-ден 19-ға шығып бара жатырмын. Көрдің бе? Солай. Қазақтың жасануында білген дұрыс, өте білу керек. Менен кейде сұрайды, осы жақсы сақталып қалыпсыз ғой деп. Осы жақсы қалай деп. Мен айтамын, ол оңай деп сөйлеймін. Сақталу оңай деймін. Қалай сақталады? Ол оңай. Сол бір жігітке айтты, мен бір үлкен қызмет істейтін адам еді, атын айтпай-ақ қояйын. Сақталғың келе ме? Келеді. Сені соттау керек дедім. Көзі бағжаң ете қалды. Сені соттау керек, ұрып соғу керек дедім. Қабышлау керек, итке талату керек дедім. Сонда дедім, бүкіл энергияңды жинайсың өзіңе дедім. Өмір сүрем қайтсам дедім, жинайсың бүкіл энергияңды. Мен беретінім бар менде. Мен сол үшін күресемін деп өзің сағын етуім керек. Жинауым керек. Сонда сен қуатыңды сақтайсың дедім, жаңағы айтады. Әй, осыңыз дұрыс дейді. Біз ана большевик орындық отыра босқа құримыз ғой дейді. Онысы рас қой. Осы қиындықтардың бәрін басыңыздан өткіздіңіз ғой аға. Әрине ғой. Еткенде талатқан жағдай болды ғой бәрте болды. Айтасың, Құдай сақтасын. Ол өмірді. Қиын ғой, өте қиын. Сізбен сұхбаттасу бұрыннан бері ойда жүрген дүние еді. Сәті енді туды. Дәл осындай
көне аспаптардың қасында тұрып, дәл осындай мол мұраның қасында тұрып сұхбаттасудың бақыты бұйырып отыр. Ел үшін жазған дүниелеріңіз еленіп, ісіңіз берекелі бола берсін. Айтсын, рахмет.